сәлеметсіздер ме оқырмандар арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар таулы өңірдің суық сысы бойларына сіңіп кетсе де үшеудің көңілі алаң бұршақтан бұққан торғайдай бұқпан дайлап әлденеден сескенеді бұлар шек өкпе жандар емес адам қанын көрген өлімді көз алдынан өткерген соған қарамай жүрек құрғыр тым секемшіл тым үркек соның әсерінен кеуделерінде аздаған діріл бар әйтсе де онысын бір біріне сездіргісі келмейді бұрын қауашақ бастарына дәл осындай қорқыныш сезімі ұялап көрмепті осы ретте тап осы тапсырманы орындауға аттанарда үшеуі де ажал туралы мүлдем басқаша ойлады бойларын үрей биледі мына жарық дүниенің қасиетін енді сезінгендей енді ғана түсінгендей енді білгендей ет пен сүйектен жаралған екі аяқты пенде болған соң осы да әсте өлім шіркін тіптің түбінде бір қорқытары анық сол қорқыныштың бүгінде дөп келгенін қарашы күзгі салқын жел аңғарларды қуалай соғып үрей шақырып сықыра өлдейді. осы сәтті пайдаланған үшеу дұшмандардың тасаланған орындарын қолдарындағы картаға белгілеп әуре тапсырманы мүлтіксіз орындауы керек бұйрық солай бұлардың араларындағы командирі 22 жастағы лейтенант ермахан зұлпықаров сержант тәжік жігіті Камелдин сержияпов болса енді ғана жиырмаға толған өмірдің ашы тұшысын көбірек көргені прапорщик әлхан беркімбеков екеуінен әлдеқайда ересек дегенмен оның да көңілі алай түлей. әйткенмен біз кеңестер одағының жауынгеріміз деген асқақ сезім бойларына ептеп күш қуат беріп түр үшеуі де сұңғақ әрі нығым денелі оқ пен оттың өтіне төселіп қалғанда лейтенант дүрбісін кілт төмен түсіріп комелдинге бұйыра сөйледі сержант байқадың ба қарсы алдымыздағы шоқының бел ортасында әлдеқандай үңгірлердің белгісі бар секілді мұқият белгілеп ал бізге берілген арнайы тапсырманың өзі дұшманның жасырын орындарын дәл анықтау екенін ұмытпа құпболат прапорщик беркінбеков анау қойтасқа қарай еңбектеңіз ол арадан аңғарды мұқият бақылауымыз керек сақтық қажет бір бірлеп барамыз сержант командирінің бұйрығын ұғынып жасырынған жерінен әрі қарай шалқалай аунап түсті де жер бауырлап қойтасты бетке ала еңбектеді сәлден соң прапорщиктің өзі екінші тұстан домалай аударылып ол да еңкейген күйі ентелей жөнелді сержанттың қимылын бақылап қап мынаны көзге ілігіп қалмаса жарар еді деп күбіретті кезек лейтенанттың өзіне келген ол картасын тері планшетке мұқият орап салып айналасын тағы бір шолып сол жақ тұстан етпеттей сырғып серіктеріне қарай аса сақтықпен жыланша сырғып жылжыды осы сәт аман қайтарма, ма екенбіз деді ішкі бір дауыс әлдеқандай бір түйсік лезде солай ойлап маңдай тұсынан кездескен сандықтай дәу тасты айналып өте бергенде жүрек құрғыр әлденеге зырқ етті кенет құлақ тұндырып әлдене гүрс гүрс жарылды жарылыстың екпінімен ермахан кескен теректей шалқасынан сұлап түсті Селеген күйде не болғанын түсіне алмады денесі селкілдеп тітіркенді көз алдын қызыл жасыл жарқыл басты жан шырып, оқ деген өз даусын естімеді етте. тосыннан болған күрсілге жалт қарасқан екі серігі селт етіп оның минаға ұрынғанын анық байқады Бұрғы етіп шаң көтерілді Ох жалғанай! қырсық бастау! деп ұмтыла берген камелдинді прапорщик аяғынан тартып жалп еткізіп жерге құлатты жат жылдам ажалыңа асықпа лейтенанттан айырылдық бір жола! оның өзіне кәмелдин оған бажырая қарады не дедіңіз не айтпақшы болдыңыз жап жас қой ол жап жас неге екенін өзі де білмейді лейтенантты прапорщиктің суқаны сүйе бермейтін оның әлгінде минаға ұрынғанын тез аңғарып оның өзіне сол керек жаздады сөйтті де тілін тістей қойды сержантқа да сыр білдірмеу керек әрине бұл оған тура келген ажал ғой бізге де құдайдың өзі сол ажалды жібергенше асықпайық та сержант бұлардың тіл қатысуы тым қысқа болды соны күткенде екеуі тасаланған қойтастың маңайына оқ жаңбырша жауып кетті Дұрмандардың кіжінген дауыстары да құлақ түбінен естіліп жатты мұндайда кім қарап тұрсын беталды бей берекет атыс басталды бірақ ол көпке ұзамай аяғасынан астынан сопаң етіп пайда болған аузы басын орамалмен орағандар екеуін орындарынан табжылтпай басып қалып оп оңай қолға түсірді бойды үрей билеп алған соң жөнді қарсылық көрсетуде мүмкін емес еді қолға түскен тұтқындарды екіге бөліп жіберген тін Дұшмандар алдымен бет әлпетіне қарап түп төркіні нәсілдес екенін байқап камилдин сержияповты құйтырқы сауалдың астына алған қай мұсылмансың тәжікпін е онда қандасым екенсің шиітпіз ғой ал анау аға ұрынғаны ше қазақ е ондай жұрт біздің елде де бар өздері ауып келген мұнда еліне сыймай орыстан қашып ол қазағың немене командирлерің бе иә солай сенің жаныңдағы ше ол да қазақ немене елдерінде қазақ көп пе бұрын көп болған деседі қазір анау айтқан көп емес біразы орыстанып кеткен қазақша білмейді өзің тәжікше білесің бе шүкір аздап білемін неге олай жетім өстім балалар енді тек орысша оқыдым м орыстың елінде ешкімің жоқ екен ғой неге бұлай сөйлейсің тәжіктердің де отаны сонда бірақ туған туыс бауырларымның жоғы рас тағдырым солай бәрібір ол орыстың елі бәрін солар билеп тұр олар кәпірлер сендерді де кәпірге айналдырды сен мұсылманмын дейсің өзің мұсылманның қанын төгіп жүрсің мұның қалай бұл кешірілмес күнә алла алдында сендер де бізді өлтіріп жатырсыңдар және қатыгездікпен өлтіресіңдер алланың алдында сендер де күнәһарсыңдар ғой біз өлтірсек басқыншыларды өлтіріп кек қайтарып жүрміз кіндік қанымыз тамған туған жерімізді өскен елімізді қорғап жүрміз отанымызды жаттың аяғына таптатқымыз келмейді сен отаның болса неге сонда жүрмейсің Бәрін кәпірге айналып бара жатырсыңдар алланы ауызға өтірік аласыңдар одан да мұсылмандықты қорғамайсыңдар ма бірігіп сондай қасиетті істің орнына өзің секілді басқан мұсылмандардың жеріне кеп басқыншылық жасайсыңдар біз отан алдындағы борышымызды өтеп жүрміз басқаның отанын жаулап ал деп сендерді өлімге жұмсайтын қандай отан ол нағыз отаншыл болсаң өз отаныңды қорға басқаның отанын жаулама өз үйіңді апа қарындасыңды қорға мұнда өзіңе жат елде кімді қорғап жүрсің кәмилдин үндей алмай іштей булықты сөзге басқа бір ауғанды араласты амирдин ол сенің қандасың ғой онымен жылырақ сөйлес сонда түсінеді алла алдындағы күнәсін мүмкін құдайдың жаратқан бір пендесі ретінде ойланар онда мұны бүгін тамақтандырып оңаша күзетейін демалсын өзіне өзі келсін сонан соң сөйлесерміз екеуі кетіп бара жатып өзара күбірлесті жетім өскені рас болса өзімізге қарай деп көрейік біздің іске ол жақта өскен адам керек а шаруамыздың дөңгелеп жүруіне пайдасы көп тиеді сержант олардың күбір сыбырын естімеді әрине ертеңіне камилдин мен амирдин еркінірек сөйлесті саған қандасым болған соң жаным ашып отыр алдыңда екі таңдау бірі өлім бірі өмір өлімді таңдасаң сені қандай азап күтіп тұрғанын өзің түсінесің адам түгіл тірі тіршілік иесіне бермесін оны ауғандықтар ашынған халық аямайды өмірді таңдасаң сені аман жіберумен бірге ептеп көмектесеміз мүмкіндікке қарай ал мүмкіндігіміз ұшан теңіз болмаса да бір басыңа жетерлік шалқып жүріп жалғанды жалпағынан басып өмір сүруіңе ықпал етеміз бауырым қалайша мен сендердің жауыңмын ғой болғансың жауымыз бірақ біз ғай мұсылман бауырымыз қатесін мойындаса күнәсін кешіруге бармыз біз де етпен сүйектен жаралған жамыз. аллаға шүкір пайғамбардың үмбетіміз кәмилдин ойланып қалды ойы сансаққа жүгірді іштей өзіне өзі күбірледі өмірде осы жасқа келгенше не көрдім екі жыл бойы кім үшін от оқтың өтінде жүрдім лейтенант қой жақсы жігіт еді аға ұрынып күлпаршасы шықты прапарщик шекте о дүниелік болып кеткен шығарау. ендігі кезек менікі Шыны мен ақ камилдин Амерденге қарсы сауыл тастады сонда мен өзімізге қарсы соғысуым керек пе жоға оның бізге не керегі бар өзіміз соғысамыз біз ғой сені аман есен босатып жібереміз еліңе барасың әскердегі уақытым әні міні біткелі тұр деген өзің ғой үй қауыш біз сені құр қол жібермейміз қаражат береміз қомақтырақ етіп әрине ептеп біздің аздаған тапсырмамызды орындасаң болғаны мен отаныма сатқындық жасай алмаймын сатқындық жаса деген кім бар саған көп ұзамай соғыста аяқталады сендердің горбачев деген патшаларың солай етпек көрінеді міне сол кездері біз сенің өз еліңде жақсы өмір сүруіңе көмектесеміз түсінсем бұйырмасын ол қандай көмек неғылған батпан құйрық айдалада жатқан сен өмір сүргін келсе мұқият тыңда аман есен полкіңе қайтуың да мүмкін көңілің қаласа осында қалуыңа да болады қағай көріп шетке қақпаймыз бірақ бізге сенің аман есен туған жеріңе оралғаның жақсы еліңе барған соң бізден хабар болады бұл жақта жүріп ақ сендердің жағдайларыңды жасай аламыз мұсылман баласы бір бірімізді қолтықтан алып демегеніміз үшін. сендер дегені тағы кім прапарщик тірі ме иә әзірге тірі онымен сен сөйлесесің өмір сүргісі келсе сенімен бірге отанына қайтады ал егер оны өзі шешеді уәде бере алмаймын көнбеуі мүмкін көнбесе өз обалы өзіне Қүн біздің жігіттер үшін аллаху акбар деп былай тамақтың астынан қыр еткізіп бауыздай салу түкке тұрмайды үйренген кәсіптері амирден қолындағы қанжармен өз тамағына жақындатпай ұрып көрсетті міне былай сонан соңғы кезек көзіне қайта келеді әлі терең ойлануға біздің ұсынысымызды таңдауға уақытың бар камилдин басын қос алақанымен баса ұстап мәңгірген күйі отырып қалды көз алдына бауыздалған прапа елестеді жаны түршікті не істеу керек шыр айналған неткен түсініксіз жарық дүние бұл Қасарса өмірмен қоштасары хақ шіркін өмір ай Бір күн болса да жарық дүниеге не жетсін кейінгісін көре жатар прапарщикке жолғып, сөйлескен жөн болар бәлкім екеуі бір жерде болса қашып шығудың сәті түсер Үмітсі шайтын біреуден көрі екеудің айласы басым емес пе ол айқай салды мен прапорщикпен сөйлесіп көрейін прапорщик пен кәмилдин кездескен сәтте бір біріне таңдана қарасты сержияпов сен тірі әзірге тіріміз ғой прапорщик жолдас бұлардан аман құтылуымыз бұл шығар кім білген тағдырымызға жазғанын көремізде. де прапорщик әлхан беркімбеков күрсініп сала берді жолдас пропорщик сіз неше жастасыз 38 сегіздемін биыл әскери келісім шартым осы жылы бітіпте қалып еді қарғыс атқыр ауғанда үшінші жылы жүрмін тәжірибелі әскерлер керек деп осында алып келді елде екі ол, бір қызым әйелім жүр екі көздері төрт болып әлі жас қой көре алмаймына оларды әйелім отыз ге енді шықты Кеште үйленіп едім бұл тағдырды қойсайшы мың бұрылым қой. ал мен жетім өскенмін әке шешемнің кім екенін де білмеймін Тастандымын. екеуі де үнсіз қалды қабақтарының астынан бір біріне барлай қарайды бойларында бір біріне деген сенімсіздік бар әлхан ойланды сенбе жұртқа деп кім айтып еді осы е абай дананың сөзі емес пе неге олай деді екен ешкімге сенбей өмір сүру дегенің жалған ай шынымен ақ жалған екен ау бұрын қалай оны ойламағанмын мына тәжік жігіті ол сөзді естімеген шығар Камильден тартын артыншақтап сөз бастады олар маған сізбен тілдестеді немене олармен тіл табысқанбысың жоқ а сізбен сөйлеспей олардың айтқанына көнбейтінімді білдірдім сонда не дейді айтқандарына көнсек тірі қалдырмақ па солай деп жатыр тағдырларыңды өздерің таңдаңдар полктеріңе аман есен қайтарамыз дейді бірақ кейінірек елге оралған соң бұлардың адамы бізді өздері іздеп табатын көрінеді сонда қалай бұлардың құрығы ұзын болғаны ма мүмкін емес жоқ жоқ бұлай болуы тіптен мүмкін емес үстеріне осы кезде сап етіп амердин кіріп келді Мұрс етіп мейғынан күлді де қайтадан зілдене сөйлі. осараның мырзасы да бейде өзі секілді өзіне өзі сондай сенімді неге мүмкін емес әбден мүмкін жағдай қазір қаруларыңды түгел қайтарамыз бірақ оқсыз әрине біраз жерге дейін біздің жігіттер шығарып салады бостандықтасыңдар боссыңдар біле жүріңдер сендердің адамдарыңды әсіресе бастықтарыңды біз бес саусағымдай жақсы білеміз сендерге сенуі қиын олардың тексереді тергейді біз арқылы барған соң ондай жағдайдан құтыласыңдар елдеріне дін аман барасыңдар содан кейін сендерді біздің адамдар істеп табады оған сенімдіміз прапорщик пен сержант ләм деген жоқ жақ ашпады екеуі де терең ойға батқан еді қандай шешім қабылдарын білмей дал болды түн жарым төңірек көзге түртсе көрінбес тасқаранға. өздерін аман сау жібергеніне күдіктене қараған екеу кеш батқаннан бері алқына басып жүгіріп келеді жан тәтті ау құрғыр тым тәтті тағы үш төрт шақырымнан соң полк орналасқан жерге жетіп те қалады тәңірім соған жеткізсе екен бұларда содан басқа ой жоқ жырадан шыға бергендерінде жон арқадан тоқта қозғалмаңдар деген бұйрықты дауысы естілді қаруларыңды тастаңдар қолдарыңды желкелеріне ұстаңдар автоматының құлағын қайырған адам екеуінің алдына талтайып тұра қалды бұлар оны даусынан жазбай таныды батальон командирі майор карповтың нағы өзі жолдас майор бұл біз-біз беркінбеков пен сержияпов көріп тұрмын лейтенант сопықаров қайда ол минаға ұрынып қалып опат болды анау сәл үнсіздіктен кейін бір аптадан бері сендер қайда жүрсіңдер деп дүңкі етті лейтенанттың денесін опат болған жерде тастап кеттіңдер ме дауысы тым қатқыл бізді дұшмандар қапыда ұстап алды Әмім, солай деңдер олардан қалай аман құтылдыңдар он мүшелерің сапсау секілді қалай ғана олар мейірімді бола қалған өзі қайдан білейік өздері босатты әйтеуір не оттап тұрсыңдар өзі Сіндер алды алдыма айтатын ертегілеріне сенгелі тұрған мен емес сендерді өз қолыммен ерекше бөлімнің жігіттеріне тапсырмасам болмас дұшманмен қалай өделескендерінді солар анықтар мен басқарған батальоннан сатқын шықпа бет, абыройымды төгетін болдыңдар тышқақ немелер жолдас майор біз сатқын емеспіз дұшпанмен де ешқанда келісімге келмедік Сен беймін. бұл жерде бір түйткіл бар әсте сіз бізге сеніңіз жолдас майор бұл май мүкелеріңнен түк шықпас өз қолыммен тапсырамын ерекше бөлімге олар біледі сендерді қалай сайратып қалай сөйлетуді жолдас майор бізге сенбесең сынауңызға болады тапсырма беріңіз орындауға әзірміз тапқан екенсің ашық ақмақты. ақымақты Дұшмандарға қарай қайта қашып кетпек ойларыңыз қаспайды. кәне тізерлеңдер екеуі лаш жоқ тізерледі еріксіз бір біріне қарады жүздерінде енді не істейміз деген ой бар майор болса жон арқаларында автоматын кезенген күйі талтайып тұр мен сендерге сенгенмен басқалар сенбейді сендер ғой әлгіндей деп күйсеп тұрсыңдар ең болмаса лейтенанттың да мәйіті жоқ денесі болса басқаша амалын ойластырар едік біз сізге шындықты айттық жолдас майор сол шындықтарың қисынға келмей тұр жаным ашиды екеуіңе қалай етсек ена мұндайда ойында да пышырап кетеді иә айтпақшы сендер көнсеңдер бір жолы бар жау қолына түстік деп айтпауларың керек яғни тапсырманы орындау барысында дұшпандардың қоршауында қаласыңдар көп күн тау ішінде атысып жауға алдырмай жүресіңдер арпалысып жүріп алысқа ұзап кетесіңдер әрине лейтенант жаралана. тастамайсыңдар қоршаудан сытылып шығасыңдар олар соңдарыңа түседі жолда лейтенант қайтыс болады оның денесін жау қолында қалдырғыларын келмейді әупірімдеп арпалысып жүріп біздің батальон орналасқан жерге жетесіңдер маған бәрін баяндайсыңдар лейтенанттың денесі бұзылып естеніп бара жатқандықтан бірден сың табытқа салып шегелеп тастаймыз Пол командиріне мән жайды өзім баяндаймын тәптіштеп түсіндіремін сөйтіп батальонның абыройын сақтап қаламыз жолдас майор бос таптан біреулер сезіктеніп қалмай ма деп прапорщик үрейлене сұрады ол жағынан қам жемеңдер ішіне бірдеңелерді салып шегелеп тастармыз өзі бар ғой сендердің бақтарың бар екен жолдарың болып жанымда ешкім жоқ кезде кездіңдер қасымда басқа біреулер болған жағдайда менің сендерге көмектесуім екіталай еді басымды бәлеге шатып нем бар лажсыз ерекше бөлімдегі жігіттердің қолына табыстар едім осы жақсылығымды ұмытпаңдар мен де сендерді екінші рет аямаймын прапорщик беркінбеков пен сержант сержияповтың батальон командирінің айтқанына көнбеске лажы жоқ еді екеуі де ауыр күрсініп біз келістік жолдас майор десті бәрі де майор карповтың ойлағандай болды пол командирі мән жайды анықтап білген соң батальон командиріне ары қарай не істеу керектігін бұйырды лейтенанттың мәйітін жау қолында қалдырмағандары ерлік екен майор өйткені қарыптың іздеп сұрайтындары бар табытты оның еліне өзің бастап алып барасың беркінбеков пен сержияповтың да әскери қызметінің мерзімі бітуге таяп қалды сол екеуін жаныңа ертерсің қаруласын жерлеген соң елдеріне қайта берер құжаттарды дайындаңдар ертең полк жауынгерлері лейтенантпен ресми түрде қоштасқан соң сендерді самолетке шығарып салармыз қышлаққа әкелген соң да лейтенант бірнеше күн ес түссіз жатты бірақ кеудесінде жаны бар әйтеуір осында бір тәуіп бар еді сол келіп бұл да бір құдайдың пендесі ғой деп жаны ашып емдей бастады басындағы өте ұсақ мина жарықшақтарын отқа қыздырған өткір пышақпен тіліп қыстырғышпен қысып алып тастады лейтенант болса құдай деген тәуіптің кім екенін білген жоқ тіпті ол есінде де қалмады өйткені елес бір дүние еді ташкент маңайындағы әскери аэодромда әдеттегідей абыр сабыр басылмады ұшақтан түсе берген майор карповты аэродром бастығының өзі жалпақтап құрақ ұшып қарсы екеуі әскери тәртіппен сәлемдесті сіздің жүгіңіздің нөмірі арнайы екі бе иә көмектесіп жіберіңіздер табыт шымкентке жеткізілуі керек бұл арадан қанша шақырым өзі жүз шақырымнан сәл асады онда бізге жарамды көлік керек екен ғой және мынада көрсетілген мекенжай бойынша қала басшыларына алдын ала хабарласуымыз қажет алдын ала айтылып па еді оларға айтылған енді қай уақытта баратынымызды нақты жеткізбесек болмас ол жақта жерлеу рәсімі дұрыс ұйымдастырылғаны жөн ерлікпен қаза тапқан жауынгерді әкеле жатырмыз ғой түсінікті бәлкім бұл мәселелер реттелгенше тамақтанып аларсыздар пейіліңізге рахмет мұндайда өңештен тамақ өтуші мейет. ауған соғысының құрбанын жерлеуге қала басшылығынан да біраз лауазымда адамдар келген майор карпов олардан лейтенант ермахан зұлпықаровтың туған туыстары туралы егжей тегжейлі сұрастырып білді екеуі де зейнеткер анасы алпысқа келген әкесі алпыс алты жаста алты жеті перзенті шетінен шетіне беріп ең кенжесі ғана аман есен өскен мұнысының жағдайы енді былай болып тұр қиын аса қиын жағдай түсінгенге өте ауыр бәріміздің де қабырғамызға батады оған амал қанша тағдыр солай жерлеу барысында қаралы митинг өткіземіз сіз оның ерлігі туралы қысқа баяндайсыз біз оны есте қалдыру жөндегі шараларды естіртеміз әңгіме арасында бұлардың қасына етдекісі келіп лейтенанттың әке шешесінің өтінішін жеткізді олар табытты ашып балаларының бет әлпетін соңғы рет көргісі келеді олай болмайды деді майор шошып кетіп мәйіттің табытқа салынғанына бірнеше күн өтіп кетті оның үстіне ол жақта ауа ыстық болды қырсыққанда самолетті екі тәулік күттік тоңазытқыш дегенің атымен жоқ ол жерде е түсінікті деді егдей сіз өзіңіз барып мән жайды түсіндірсеңізші деді майор қала басшылығынан келген өкілге өкіл пәтерге кіріп өң отырған екі бейбаққа алдымен біраз жұбатулар айтты құдайдың басқа салғанына көнесіздер де Олдарыңыз ерлікпен қаза болыпты халықтың перзенті болып қалады енді сіздер өтінген соң мүмкін болса табыттың қақпағын ашар едік қой бірақ бұл кісілердің айтқанын түсіндіңіз ғой деймін екі есен кіреген күйі бастарын шұлғи берді не жаздық саған құдайым ау көп ұзамай мола басында қаралы митингі ұйымдастырылып жерлеу рәсімі басталды бұл шара кезінде қаладағы сауда мекемесінің басшысы нағым әлайдаров ерекше көзге түсті жасы отызға таяп қалғанмен ол әлі бойдақ болатын бірақ өте беделді өте абыройлы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық